опера өнерінің қалыптасуы мен дамуына оның негізін салушылардың бірі Брусиловский өлшеусіз үлес қосты. Композитордың шығармашылық мұрасының көркемдік эстетикалық маңызы қазіргі заман контекстінде алғанда ауқымды және салмақты. Республиканың халық әртісі, КСРО-ның және Қазақ КСР мемлекет сыйлықтарының лауреаты профессор Брусиловский 9 операның, 8 симфонияның, 3 балетін, көптеген ән-романстардың, кинофильмдер, музыкасын және басқа да көптеген шығармалардың авторы. Композитор өзінің өнімді және жинақты шығармашылығында Қазақстанның музыкалық өмірінің тарихи жолын шеберлікпен жан-жақты көрсетті, қазақ халқын рухани сұлулығын өткенін бүгінін бейнеледі. Родился Евгений Григорьевич 12 ноября 1905 года в Ростове-на-Дону. В 1922-24 годах учился по классам фортепиано и композиции в Московской консерватории. Затем поступил в Ленинградскую консерваторию на класс композиции Штейнберга и окончил ее в 1931 году. По направлению Союза композиторов СССР в 1933 году прибыл в Алматы. В 1934 по 1938 года музыкальный руководитель театра оперы и балета имени Абая. В 1938-53 председатель Союза композиторов Казахстана. В 1945 по 70-е года преподаватель консерватории по композиции. Евгений Григорьевич стал основателем Казахской национальной оперы и авторами лучших образцов «Қыз жібек», «Жалбыр», «Ертарғын», «Айман Шолпан» и вершинного создания «Дударай». Третья симфония Брусиловского «Сарыарқа» положила дорогу казахскому симфонизму. До него в этом жанре в нашей республике никто ничего не писал. Евгений Брусиловский создал первые образцы казахской камерной музыки. Великолепные фортепианные и скрипичные циклы. Сюита Бозайгар стала украшением репертуара любого концентрирующего скрипача. Композитор обработал для голоса и фортепиано бесчисленное количество казахских народных песен, сделав их достоянием серьезной концертной эстрады. Евгений Григорьевич создал свои собственные песни в казахском стиле, среди которых выделяются «Две ласточки», «Сайра», «Шолпан». Брусиловский является одним из главных авторов первого гимна Республики Казахстан, совместно с Муканом Тулебаевым и Латифом Хамиди. Он создал Союз композиторов Казахстана и был его первым председателем. Основал кафедру композиции в Алматинской консерватории. Все выдающиеся композиторы Казахстана – это ученики Брусиловского или ученики его учеников. Именно он, Брусиловский, открыл никому неизвестного Мукана Тулебаева и помог ему написать оперу «Баржан и Сара». Привел в порядок мелодический материал талантливого, но пока еще не имевшего консерваторского образования композитора. Создал музыкальную драматургию и выполнил всю оркестровку. Евгений Григорьевич воспитал целую плеяду казахстанских вокалистов, в том числе легендарную Куляш Басиитову. Скончался Евгений Григорьевич 9 мая 1981 года, похоронен в Москве на Новокузнецком кладбище. Некоторые награды и премии. Сталинская премия второй степени за кантанту «Советский Казахстан», Государственная премия Казахской ССР имени Курмангазы за симфонию Курмангазы, орден Ленина, орден Трудового Красного Знамени. Именем Брусиловского названы улицы в городах Казахстана. А в 2005 году вышла почтовая марка Казахстана, посвященная Брусиловскому. К столетию со дня рождения в Казахстане вышел фильм «Линия судьбы» режиссера Гонопольского. Брусиловский шығармашылығының көркемдік эстетикалық құндылығы оның ұлттық мәдениетінің қалыптасуы мен дамуына қосқан өлшеусіз үлесі. Музыкалық дайындық пен білім берудегі зор еңбегі қазіргі заман тұрғысынан қарағанда ауқымды, салмақты қабылданады. Оның профессионалдық өнердің барлық басты жанрларында жазылған музыкасы қазір ұлттық рухани қазына қоймасына сүбелі орын алады.